сәлеметсіңдер ме оқушылар бүгінгі сабағымыздың тақырыбы алматы мен нұрсұлтан бүгінгі сабақта мәтінді оқып мағынасын түсінесің қосымшалы сөздерді ауызша және жазбаша қолданасың екі аймақтың күн райын салыстырып айтуды және жазуды үйренесің Сөретке қарайықшы бұл қай қала дұрыс бұл алматы қаласы ал мына суреттерде қай қала әрине бұл қазақстанның астанасы Нұрсултан қаласы ал енді мәтінді оқып сұрақтарға жауап берейік алматы таулы аймақта орналасқан сол себепті бұл аймақта қатты жел соқпайды алматының жазы жылы болып келеді жазда жаңбыр жиі жауады бірақ жер тез кебеді бұл аймақта бұлтты күндерге қарағанда ашық күндер көбірек болады алматының қысы да жылы ал енді мәтін бойынша сұрақтарға жауап берейік алматы қандай аймақта орналасқан алматының жазы қандай алматының қысы қандай ойланамыз сұрақтарға дұрыс жауап береміз жауаптарымыз дайын ба ендеше тексерейік алматы таулы аймақта орналасқан алматының жазы жылы жаңбыр жиі жауады алматының қысы да жылы жарайсыңдар оқушылар кестеге назар аударамыз кестеде кез келген затты салыстыру үшін қолданатын қосымшалар берілген егер сөз соңында а ы і және е әріптері болса оған рақ рек қосымшалары жалғанады мысалы жаңарақ кішірек егер сөз соңында аталған әріптен басқа әріптер кездессе оған ырақ ірек қосымшалары жалғанады мысалы салқынырақ тереңірек және де балалар сөз соңында п к қ әріптері кездессе оған дауыстыдан басталған қосымшалар жалғанған кезде п б ға к г ға және қ әріпі ғыға айналады мысалы көп көбірек көк көгірек ақ ағырақ ашық ашығырақ тиісті қосымшаларды жалға кестеде аталған қосымшаларды дұрыс жалғап шығайық ал енді тексереміз алматының қысы нұрсұлтанға қарағанда жылырақ нұрсұлтанның ауасы алматыға қарағанда тазарақ алматының күндері нұрсұлтанға қарағанда ашығырақ Нұрсултанға қарағанда алматының желі баяуырақ Жарайсындар оқушылар Сөреттерді салыстырып айт бірінші қатарда не көріп тұрмыз Қыз және көктем жылмезгілі. мезгілі салыстырамыз келесі екінші қатарда доптар демек түстерін салыстырамыз және де үшінші қатарда тасбақа мен құмырсқа әр қатардағы суреттерді салыстырып шығайық ал енді тексереміз қысқа қарағанда көктем жылырақ бірінші доп екінші допқа қарағанда көгірек Таспақаға қарағанда құмырсқа тезірек жүреді тамаша қосымшаларына қарай мысал келтір керек сөздер ағаш дәптер алматы оң оңтүстік қосымшаларға сәйкес келетін сөздерді дұрыс орналастырамыз және екі бағандағы сөздерді салыстырамыз тексерейік енді ағашқа қарағанда гүл кішірек Оң түстікке қарағанда сол түстік суығырақ сұлтанға қарағанда алматы жылырақ дәптерге қарағанда кітап қалыңырақ тамаша жауаптарың дұрыс деп ойлайым. сонымен бүгінгі сабақтан не үйрендік жаңа сөздермен таныстық мәтінді оқып мағынасын түсіндік қосымшалы сөздерді ауызша және жазбаша қолдандық екі аймақтың күн райын салыстырып айтуды және жазуды үйрендік сабағымыз аяқталды сау болыңдар